Қараша Хана Блайдың арманын айғақтады. Күнгейдегі Жұмат Шайын атындағы Академиялық қазақ драма театры қаламгер Думан Рамазанның тарихи туындысын сахналап көрерменге ұсынды. Бүгін біздің түсірілім топ француз драматургы Жан-Мари Шевренің шығармашылығына саяхат жасайды. Мәуелі ағаштай дәстүріміздің дариядай әнжіріміздің тасыған күні дәстүрлі ғасырлар пернес фестивалі Қостанайда басталды. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналған Қуат Асқаровтың сурет көрмесі өтті. Бұл туралы бірер минуттардан соң. Абылай ханның арманы, Қарашаның қанға деген құрмет сенімі, ал ханның елге еткен еңбегін қаузайтын қойылым. Қаламгер Думан Рамазанның тарихи туындысында басты рөлді театрдың әдеттегідей аға буыны емес, жас әртісі Махметәлі Тариев сомдайды. Сәлеметсіз бе? Ханның кейпіне еніп отырсыз, қандай әсердесіз, қандай жауапкершілікті жүктеді? Енді хан болу оңай шаруа емес. Өзімді сахнада бір сәт хан болып сезіндім. Енді өте қиын. Хан болу оңай шаруа емес екен. Халықтың артында тұрған қанша халықтың әлеуметтік жағдайы, мәдениеті, жалпы елдің бірлігі бәрі өте жауапкершілікті көп талап етеді екен. Қойылым желісі бойынша жас Абылайдың бас болып, хандықты жаудың құрсауынан аман алып қалуы көрініс тапқан. Дара қолбасшының басты арманы елдің бірлігі, шаңырағының шайқалмауы еді. Осы мақсатта айтқан ұтымды уәждері, шешімдері мен бұқараны басқарудағы тиімді тәсілдері де бүкпесіз баяндалады. Ал еңбектің қоюшы режиссері Қуандық Қасымов шығармашылық топтың алдымен сахна алды. Қазақ тарихын, оның ішінде 15-ші ғасырдан бергі дәуірін етене зерттеуді талап еткен. Актердің өзінде біз үш рет таңдап, үшінші рет осы Махметәлі Дәриевті таңдап еді режиссеріміз Қасым Қуандық ағамыз. Енді осы спектакльді жоғары деңгейде қойған Қуандық ағамыздың тағы бір көңіл бөлген дүниесі бұл киімі, оның кейін декорациясы. Сол киімі декорациясына осы Абылай ханның арманы спектакльдің жоғарғы деңгейде шығуының өзіне қаржыдай келгенде миллионға жуық қаржы шықты. Абылай хан жоңғарлардың қолына түседі. Соңынан бодандықтан босаған кейіпкер елге оралады. Оның жолын тосқан жамағат жұмыла қайта хан көтерді. Ал залдағы көрермен елдің ішкі және сыртқы саясатын меңгерген хан Абылайдың аңыз қадамдарына куә болды. Жүректерің деген намыс оты ешқашан да сөнбесін жарығым. Бір жарым сағаттық спектакльді сахналау үшін өнер ұжымы екі ай уақытын жұмсаған, ал осынау тарихи туындыға театрдың 45 әртісі жұмылдырылып отыр. Мөлдір Бекеева, мәдениетке саяхат, Шымкенттен. Бақытты қайдан іздеуге болады? Қаладан, даладан. Бақытқа жету жолында қандай қызықтарды басыңыздан өткердіңіз? Міне, осындай оқиғалар ізгіліктің формуласы комедиясында суреттеледі. Қалеке театрының қоржынында көрерменді көп жинайтын қойылым бар. Оны еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін сүйіп тамашалайды. Спектакльді көріп күлкіге қарық боласың, шығарманың астарына үңіліп ой үстінде қаласың. Ізгілік формуласы бүгінде Қуанышбаев театрындағы бір жоғарғы деңгейдегі спектакльдердің бірі. Себебі бұның тақырыбы ізгілік. Адам жүрегіндегі тас болып жатқан, жаңа мұз болып қатқан қайғы мұңды да адамның бір-біріне өшпенділік, жалпы рухани майданды бәрін жеңетін ізгілік. Мари Вон жастарды жақтырмайтын жанның бірі. Өмірде емес әрине, сахнада. Оның сомдайтын кейіпкері қатыгез француз әйелі. Сүйген жары болды, бірақ сәби сүйе алмады. Мүмкін кейінгі толқынға жүрегінің жібімейтіндігі де сондықтан болар. Ол әйелдің риза, Мари Вонның менің кейіпкерім риза болмайтын себебі қазіргі жастар дейді. Жолдарың болмай қалса болды, бірден қоғамды айыптайсыңдар дейді. Ол қазіргі мынау біздің жастарға айтылатын сөз. Жауапкершіліктерін қашпайтын кездерің бола ма дейді өз. Қашан адам боласыңдар? Рас қой, қазіргі біздің жастарға айтылатын сөзді мен қазір сахнада айтамын. Сендерге ешкім міндеттемес дейді. Ал жан болса керісінше, жүрегі мейірімге тола, жақсылыққа жаны құмар. Әпкесі Мари Вонды ылғи қайырымды болуға шақырады. Оның осы қасиеті игі іс жасауға, ізгіліктің ізін жалғауға көмек берді. Жалпы кез келген театр сахнасына комедия жанрындағы қойылымдар аз, ал айналасына қуаныш сыйлауға үндеген үздік қойылымды Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Әлімбек Оразбеков сахнаға алып шыққан. Адам жанынан ізгілік іздеген спектакль 80 минутқа созылды. Ал автор адамгершілік, шығармашылық тақырыптарын шығармаға арқау етіпті. Камила Мәулен, мәдениетке саяхат, Астана.
Ғасырлар пернесі атты осынау дәстүрлі фестивальдің аясында қадірменді телекөрермендер облыстық ғылыми әмбебап кітапханасының ұйымдастыруымен арнайы көрме жайылып салынған. Мәселен, мына мұқабасы жылтыр, парақтары сиқыр, кітаптың айтары мол, несімен сиқырлы дейсіздер ғой. Мәселен, мына бір қарапайым қаламды алып, мына ақ дариға атты халық әнінің мәтініне қойсақ, мінекей, мәтіні сиқырлы күшпен шырқай жөнелу дейді. Осы қобыздың, домбыраның ерекшеліктерін, осы олардың қалай пайда болды, сонымен қатар бүгінгі осы қазақтың күй өнерінде қандай бабаларымыз өзінде өрнегін салып кетті, осы жайлы кітаптарды көре аласыздар. Көрменің жөні бір бөлек. Сахна жаққа ұмтылдым. Атағынан атүркіп, алаш рухтанатын ақжелең ансамблі Құрманғазының сарыарқасын төгілдіріп жатыр екен. Қылтасы қиылмай, дізесі бүгілмейтін асау мінез, гүл күлтесінен де нәп-нәзік еркесезім. Айта берсең, дәстүрлі әнжырға жетер теңеу бар ма? Осынау ұлық өнерді насихаттауда қолтаңбасы ерек ауылдық мәдениет үйлері шара барысында марапатталды. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналған биылғы фестивальде Амангелді, Жангелдин, Алтынсарин, Қостанай аудандарының және облыс орталығы мен Арқалық қаласының шығармашыл ұжымдары ән жырдан шашу шашты. Мейірі қанған меймандар тобыл торғай топырағында төл өнердің тұнығы жатқанына көз жеткізді. Мысалға осыдан бір 20 шақты жыл бұрын ансамбль түгіл бір домбыра ойнайтын жаңағы адам таппайтынбыз жаңағы ауыл мәдениет үйлерінде. Мына оңтүстік жақ емес, Амангел, Жангел жақ емес, өздеріңіз түсініп отырсыздар енді мына біздің солтүстік жақтарында жаңағы Федоров, Комсомол деген аудандарында жаңағы домбырашының өзі табу қиын болатын. Қазір, Құдайға шүкір, әр ауданда бір-бір кәдімгі қазақ ұлт аспаптар ансамблі бар. Қазақтың әнгүйі әлемсақтан шекараға бағынбаған, сондықтан да облыстық деңгейдегі ғасырлар пернесі фестивалін келер жылдары республикалық деңгейге көтеру негізгі мақсат. Нұрғанат Нұсыпхан, мәдениетке саяхат, Қостанай. Суретші туындыларының басым көпшілігінде қазақ ұлтының мәдениеті тыныс-тіршілігі көрсетілген. Мәселен, шексіздік деп аталатын мына бір бес картинаның біріншісінде ата әбзелі қамшы көрсетілсе, екіншісінде қазақтың ұлттық тағамы ет және сыйлы қонаққа тартылатын бас бейнелеген. 1963 жылы металлургтер қаласында дүниеге келген Қуат Асқаров мектептегі жазғы демалыстарын ауыл тіршілігін қызықтаумен өткізіпті. Себебі қазақ даласының картиналары жүрегіме жақын дейді ол. Бала кезінде мен әкешем неге апарып тастайтын ауылға. Вот, сол ауылда ата екеуміз шөп шабатымыз, тамақ істеймін. В общем, ауылдың өмірі маған бәрі ұнайтын. Суретші 8-ші сыныпты аяқтағаннан кейін Алматыдағы Гоголь атындағы Алматы көркем сурет училищесіне түседі. Кейін 10 жылға жуық уақыт шығармашылықтан қол үзіп, бейнелеу өнеріне жаңа серпінмен қайта оралады. Ол бүгінде «Жусан иісі», «300», «Келісім», «Тұсаукесер» секілді туындылардың авторы. Бұл көрменің бір ерекшелігі басқа көрмелерге қарағанда көп фигуралы болып келеді, көп адамдар, көп жануарлардың бірнеше жануар, түйе, көбінесе адам. Жылқы, түйе, бүркіт, образын көп қолып береді. Ал атақты өнертанушы Иванина суретшінің шығармашылығын сипаттай келе, Қуат Асқаров үлкен тақырыптың суретшісі. Ол үшін заманауи өмірді сезінуге деген ұмтылыста үнемі жаңашылдығы аңғарылады дейді. Өздеріңіз көріп отырғандай бір суретте қаншама сурет бейнеленген. Бір жағынан біз қазақы нақышты көрсек, екінші жағында мүлде басқа дүние тұрады. Сонда айналып келгенде бәрінің жиынтығы бір кескінді құрайды. Қуат Асқаров 2008 жылдан бері суретшілер одағының мүшесі, Қарағанды облысы әкімінің жылдың үздік суретшісі номинациясының лауреаты. Сондай Ғабілхан Қастеев атындағы ең үздік туынды үшін алтын медаль иеленген. Ал суретші шексіздік атты көрменде өзі үшін ерекше жеңіспен пара-пар екенін жеткізді. Көрмеде бас аяғы 70-ке жуық туынды қойылды. Олардың басым көпшілігі бүгін алғаш рет көрменге ұсынылып отыр. Ал келемдеушілер қараша айының 28-іне дейін суреттерді тамашалауларына мүмкіндік бар. Сағыныш Назар, мәдениетке саяхат, Астанадан.